Шымкентте нөмірі 34-ші жалпорта мектептің 3 бірдей оқушысы республикалық байқауға жолдама алды. Бұл тұста 9-ші сынып оқушысы Диас Батырбек әбіш оқу байқауынан 3-ші орын иеленсе, Абайтану олимпиадасынан қос оқушы алғашқы жүлделі орындарда еленіп отыр. Қала аралық іріктеуден сүрінбей өткен өрендер алдағы байқауға тыңғылықты дайындық үстінде. Мектеп адамның өмір жолындағы ең маңызды кезеңі. Іргетасы нық қаланған тұлға ғана талай белестерді бағындырады. Осы тұста ұстазы мықтының ұстанымы мықты дегенге тікелей мысал болған шәкірттер артылған сенімді ақтауда. Білім бәйгесінде нөмір 34-ші жалпы орта мектептің екі оқушысы жүлделі бірінші және екінші иегер атанып отыр. Бүгінде биіктен көрінген өрендер алған білімдерін саралап, жан-жақты толықтыру басты мақсатымыз дейді. Сонымен қатар ұстаздарына айтар алғысы да шексіз. Менің ойымша, бұл олимпиада өте ауқымды, тартысты және де әділ өтті деп санаймын. Және осы тұста бізге 5-ші сыныптан бері сабақ беріп келе жатқан біздің жетекшіміз Тоқсанбаева Жұлдыз Көбейсінқызына өз алғысымызды айтқым келеді. Сол кісінің арқасында мен 9-ші сыныптан бері түрлі байқауларға қатысып, бас жүлдені иеленіп келемін. Және де осы жастарды жігерлендіру, шабыт беру мақсатымен түрлі білім бәйгелерін ұйымдастырып келе жатқан Дарын орталығына өз алғысымызды айтқымыз келеді. Оқушы саны 2000-ға жуықтайтын білім мекемесінің іші ахуалды едәуір жақсарған. Атап айтар болсақ, 2020 жылы білім басқармасынан берілген 265 ноутбук, 110 компьютерлік жабдықтар түгел пайдалануға тапсырылып, логикалық ойырысы машықтандыратын спорт түрі шахмат үйірмесі ашылған. Оған қоса оқушылардың талапқа сай білім алып, ынтасын, сабаққа қатысуын толық бағалау мүмкіндігі де қарастырылыпты. Сондай-ақ, 1-4 сынып оқушылары және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасы балалары талапқа сай бекітілген ас мәзірі бойынша толық ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Аталған мектеп ұжымының айтуынша, бұл жетістіктер алғаш рет емес. Сонымен қатар бұдан да өзге байқауларда жүлделі орындарды қанжығасына байлаған. Атап айтар болсақ, Көшпенділер трилогиясы Ілияс Есенберлин оқуларына 9-ші сынып оқушылары қатысып, жүлделі 2-ші және 3-ші орынды иеленген. Қабілетті оқушылар ұлтымыздың рухани құндылығы деп білемін. Қабілетті оқушылардың шығармаларына қолдау көрсетіп, оны насихаттау олардың бәсекелестіктерін туғызады. Әрқашан біз ұстаздар осындай жеңістерге жетуге, еңбек етуге дайынбыз. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.